Шахарда тропикалық қанатты жәндіктердің көрмесі өтуде. Оған арнайы Филиппин, Коста-Рика мен оңтүстік Америкадан көбелектердің 15-тен астам түрі әкелініпті. Бұл өскемендік мамандардың Петропавлға алғаш келу емес. Өйткені әсіресе балалар тарапынан қызығушылық басым көрінеді. Тұрғындар ерекше тіршілік иелерін тағы бір мұқият тамашалай алады. Көзің жауын алатын түрлі түсті көбелектер тұрғындарды қызықтырмай қоймайды. Әсіресе кішкентай балалар үшін бұл әдемі әрі таңқаларлық көрініс. Балақайлар қанатты жәндіктерді тек тамашалап қана емес, оларды барынша зерттеп түр-түрімен танысып жатыр. Осындай көрме өтіп жатқанын әлеуметтік желілерден білдім. Мұнда ерекше көбелектерді бұрын соңды көрмегенмін. Өте қызықтым. Маған қатты ұнады. Қанатты жәндіктер бір-біріне ұқсамайды. Әр қайсының өзіндік ерекшелігі бар. Атакус Атлас дүние жүзіндегі ең үлкен көбелек. Оның қанаттарының ұзындығы 25-30 сантиметр, ал өмір сүру ұзақтығы 5-7 күн. Тропикалық жәндікті халық арасында жылан бас деп те атайды. Себебі оның алдыңғы қанатындағы бояуы жыланның басына ұқсайды. Осылайша ол көптеген жәндіктерге сес көрсетеді екен. Көрмеде одан бөлек көбелектің калиго деген түрі бар. Оның сыртқа кейпі үкіге ұқсас. Бұл жәндікке жабайы табиғатта өзгелерден қорғануға мүмкіндік береді екен. Тағы көгілдір морфа дегені де бар. Ол өзінің сұлулығымен ерекшеленеді. Көбелектердің барлығының өмір сүру ұзақтығы әртүрлі. Біреу бір айға шыдаса, енді бірі 5-6 күн ғана тіршілік етеді. Сол себепті жұлдыз құрттар көрмеге тропикалық елдерден апта сайын жеткізілетін көрінеді. Коста-Рика, Филиппины, ферма. Жұлдыз құрттарды біз Филиппин, Коста-Рикадан әкелеміз. Бұл елдерде көбелектерді баптайтын арнайы фермалар бар. Олар алдымен оны Ресейге жібереді, кейін бізге келеді. Жұма сайын толығып тұратын жәндіктердің нақты саны белгісіз. Ал шамалап алғанда көрмеде 15 түрлі 80-ге жуық көбелек бар. Жәндіктер жайғастырылған орында температура +25, +27 градус шамасында сақталып тұрады. Алауаның ылғалдылығы 70%-дан төмен болмауы тиіс. Яғни барынша тропикалық ормандағыдай қолайлы жағдай жасалған. Тұрғындар көбелектерді Ситимол орталығында қаңтардың 12-сіне дейін тамашалай алады. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Жұлдыз Бегірмұқанов, муниципалдық телеарна.